Қарғанды облысы Балқаш қаласының тұрғындары аптап ыстықта судан тапшылық көруде. Құбырлар 2021 жылдан бастап жаңартылып жатыр. Биыл жылу магистралінің 4 шақырымнан астамы, ал су құбырының 15 шақырымы жаңаланады. Ұзаққа созылған жөндеу жұмыстары қашан аяқталады? Тілшіміз Жандос Бақтулы анықтады. Мейрамбек Тойшыбеков 20 жыл бойы Балқаш қаласында тұрады. Жыл сайын жылу мен суық судың магистральды құбырынан ақау шығып жұрттың берекесі қашқан. Оның үстіне құбырларды тат басып кеткендіктен краннан су ішу мүмкін емес дейді. Суық су жиі өшіріледі қала бойынша. Одан кейін ыстық суды авария деп оны да жиі өшіріп отыр. Оның берген күннің өзінде де ыстық судың давлениесі жоқ, ысымайды және. Оған біз счетчик арқылы бізде тұрған суық суда счетчикпен, ыстық суда счетчикпен. Оны айлығаннан кейін оның счетчиктің жаңағы сеткасы бітеледі, жергілікті жерге барып, заявление жазып, сеткасын тазалату керек. Әйтпесе оған тастар тұрып қалады. 2022 жылдан бастап қаладағы суық су магистралін жаңалау жұмыстары басталған. Жалпы ұзындығы 125 шақырым құбырдың осы күнге дейін тек 35 шақырым ауыстырылды. Қала бойынша ең нашар учаскелер анықталып, соның 15 шақырымы жаңартылмақ. Дейін бұяқтың линиясы жаңа чугунный линия, ол старый бая, совет үкімде салынған. Сол себепті қазір солардың бәрін сол 20 көше бойынша жұмыс жасап жатырмыз қазір. Сол 20 көшеге сол определенный бөлінген, сол 15 километрдей болады магистральный сети. Соған сумма, соған шақтап бөлген ғой 1 миллиард 300. Соны максимально соны бітіріп беру керек. Егер шамамызге бұл ертерек бітіріп атсақ, құдай қаласа, ары қарай уже жалғастырып істей береміз ғой. Мысты шахардың жылу магистралінде әптен ескірген соңғы рет 90-шы жылдардың басында ауысқан шойын құбырлардың басым көбі шіріп кеткен. Оның үстіне қысым жоқ. Осыған байланысты 650 диаметрлік құбырдың орнына 720 диаметрлігі салынып жатыр. Биыл 4 шақырымнан астам жылу торабы ауыстырылмақ. 100% таза болады ғой. Өйткені бұрынғы турбаларды, ескі турбаларды мысалына қарасаңыздар, ескі турбамына 90-шы. Ішінде бәрі накип толып кеткен уже қайнағаннан. Судың асты турбаның толщинасы мысалы бір қарағанда желінбеген, бірақ именно асты, астын жеп қойған турба шіріп кеткен. Қаладағы негізгі магистраль толық ауыстырылған соң үйлерге берілетін жылу қалыпқа келеді. Жұмыс биыл қыркүйекте аяқталуы тиіс. Жоба құны 5 миллиард теңгеден астам. Ал ауыз су құбыры алдағы уақытта кезең-кезеңімен жаңаланбақ. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.